Үйіңізге яқшылык, баалы жолдаслар. Соңғы заманларда республикамыздың әдебиет өндіругі түрлі жанрларда жазылына таған кітапларға толады. Бүгін менің қонағым Ұлаталық қауға бағысланған үш кітапты түзуші Светлана Найманова Булгарова. Хош келдіңіз, Светлана. Летопис истории. Арқалар білсінлер. Естелік әм даңқ. Bu kitaplarda siz Kavga Kazası'nın basından ötken bizim askerşiler hakkında bildiruler yiyip onların atların mine altın tızbeye kırst kesti vayt pavula. Yani sol kuluktu kalay basladınız. Kim sebepşeydi? Adıyhabi Rayon Bibliotekası'nda işleyen zamanımda biz iz dostlarımız ben birge Adıyhabi Rayon'un Ulu Atalık Kavgası'nın veteranları hakkında materiallar yiyip basladık. Em estelik emdan kitapka grant yenip onu 2014 yılda baspaladık. Men Nogay rayonunun veteranları hakkında bildirulerdi yiymağa oyladım. Em süytip 2015 yılda kitaptın üstünde kuluk etip basladım. Sol muratpın arxivlerdi, muzeylerdi, vayinkomatlardı yokladım. Ondan başka Podolsk'ın Центральный архивнен материаллар йидим. Библиотекаларда 1942 жылдан алып 2017 жылга дейин чыккан республикалык газеталардан материаллар йидим. Мага ветераннардын кардашлар, кардаш каумунун туугандары көп жардам эттилер. Айел архивлеринде болгон картлерди, кавга жылларынын омрав савгаларын, кагытларын, хатларын бердилер. Эскерүүлөр менен бөлүштүлөр. Китапта жазылган бар затта дурус адамдардын тукумларын, атларын, аталарын, атларын тууган жылын туура көрсөтөр үчүн көп заман карледим. Райондор даңклык китапларды, архив маалыматтарды, эскерүүлөрдү колдондум. Элбетте, Светлана, үкөн кулук бажаргасыз. Эм бу китапта кавгада катнашкан жердешлерибиздин, мен сиз айткандай, аскер жолу, бактысы, өмүрү өкүнүшке биргесекелер янларын курмандык этип бердилер. Китап үстүндө мине адамчылык акында айтканда, китап үстүндө аракетлеу калай берилди? Жүрөккө ауыр эдими? Элбетте ауыр эди. Бүгүнкү күнгө Улуу Аталык кавгасы, кавга жылдарында 1700'ден артык адам Ногай районунан, сол кичкене Ногай районунан түрлү фронтларда кавга эткендер. Кавга эткендер деп санамага болоюк. Өкүнүшкө алардын жартысынан көбүсү кавгадан айелдерине кайтпаганлар. Сүйтүп районунан 50 айел, эксер уллары кайтпаган. 15 айел де шөр уллары кайтпаган. Бир айел 4 улун жойткан. Светлана Кылычкереевна, сиз жазган китаплар дүйнөгө чыккандан соң мына кавгада катнашкан жердешлерибиздин туудуктары сизди тауып, Ногай даусунан болсун, мына бизге телевидение болсун, өз ыраазылык мүсүрөү сөздөрүн билдирдилер. Келиңиз алардын бир нешеуун бирге тыңлайбыз. Светлана Найманова Булгаровадын китабын Илми тергөө кулук деп айтпа болот. Ол Улуу Аталык кавгадын тарихта белгисиз болгон бетлерин ашыклаган. Светлана Кылычкереевнадын кулугу биздин жердешлерим республикадын китапканадын окуучулары үчүн икон сауга. Светлана Найманова Булгарова тевин ойлы, өз халкынын патриоту. Ол Улуу Аталык кавга жылдарында жердешлерибиздин жигитликлерин өмүрлөндүрүүдүн үстүндө бек икон кулук эткен. Сол кадыр затлардын үстүндө ойлоп, ойланган ар затты орно-орно салып, ийган материалдарды айрым кесеклерге бөлүштүрүү үчүн эпсиз икон эрлик, усталык, билим керек. Светлана Найманова сосу мемориалдык баспалаудын үстүндө 1 жыл туул, көп заман кулук эткен көрүнөт. Өзү да Улуу Аталык кавгасынын катнашуучусунун кызы боло келип, Светлана Кылычкереевна бул китаптын үстүндө кулук эткенде кавгада жанларын бергенлердин, белгисиз жоюлганлардын акында материалдарды ийип кеплештиргенде ар бир маалыматты, ар бир шаатламалы фактты тап жүрөгүнөн өткөргөн деп билемин. Бул китап бөтөндө яз өспүрү үчүн айлак манели.
Олар атайларының, туғанларының егітліклер ақында естелікті білмеге ем сақлама керекілер. Менім икон атайым Қылжгерей Менгілгереевич Кумратовтың тұқымы бір тізвелерді де район естелік кітапларында да йоғы кен көріп, бізбек қайғырған заманда Светлана Найманова-дың кітабы шығып, туғанларымыздың ақында оның бетлерінде білдірулерді көрдік. Тап кие кітапты алғандай болып, бұ кітапты қолына алған анам, менім нағаш ақам Қылжгерей Менгілгереевич Кумратовтың ақында көз ясланып, дауазы қалтырап оқығаны есімде қалды. Менім икон атайының егітлігінің манесі тек елімізді яудан қоршалап қалмай, әлі ата-бабаларымыздың әскершілік сыйын келеек арқаларға көшіруде, тудықларға тұспарлы елді кеплеуде екен аңладым. 2020 жылда Ставрополь сервис школа деген издательствада Светлана Найманова-дың 5 жылдың бойында язған кітабы дүния көрді. Кітаптың шыққаны құры автордың сүйініші болып қалмай, Саулай халқымыздың да байрамы болды. Ол кітап аталық қауғадың 75 жылдығына бағысланып шыққан еді. Өзімнің атымнан, кітапты оқыған адамдардың атынан Света-дың өзіне айырым сау болсын да айтқым келеді. Кітапты құшағына алып, мұнда менің атамның ақында жазылған. Мұнда менің атайым бар. Басқа біреуі, мұнда менің нағашым бар дегенлерді де көрдім. Сондай кітапты тек икон жүрегі болған, таң, ақыллы, вали адам шығармай болайық. Светлана тап сондай. Таң, сабыр, арамсыз, юмсақ юреклі адем. Сау бол, Света, өмірің ұзақ болсын. Сосы кітапқа менің ақайымда кірген Бекуатов Халил Мелакаевич. Ол басынан соңына шекім қауға етті, тек 6 майда анасына қағып келді, йоқ болды деп. Анасы илап тұрды, илап тұрды. Неге, олым, бір ақ яулық байлап бір кенчекте кіріспедің, артыңда бір балада қамады деді, деп елайтан еді көзі емілі шай анасы. Халил Бекуатов өзі ер шығаратан болған еді. Ол кетеатырғанда ерлайтан еді. Үстімдегі ақ көйлік сай-сайынан кетеді. Шешекейде яспасым бір манесіз кетеді деп, сөйтіп үйлен елмай кетті қауғаға. Қайырды қалды, түсін танып алмады, біреуді сыпатын тани алмады, кісі ерде көміліп қалды. Сондайлар көп қағандар, сол ятқан ерлерінде жәнетілі осын көтерісті бізді мінейтіп ақ дүнияға шығарғандар. Сыйлы Света, сенің кітабың бізге үйкен ярқын болды. Сізге насып, бек ден саулық, ұзақ өмір үйкен етімісілер сағынаман. Бұл сосы құлықларды жүргізген әмкіреге шығарған пуст и пуст ма помнит поколение деп сондайд со кім Найманова Света бек ару неді книга шығарып бізге туу молодежьға особенно жас адамларға бізден тудықтарға керек. Керегіз атыл, көтерімізді сау осын, берекет берсін, деп айтамыз, соға құры біз туы саулай адамларда, көп адамларға несін, ойтылған адамларын тауып, несіне қабырына да барып, жетіп, ерғонлерді бар. Берекет берсін, сау осын, Света соз атыларды еткеніне. Кітап 1941-жы. 1945-ші жылларда біздің жердесілеріміздің Ұлы Аталық қауғасында қатынасып туған жерлеріне енгу мен қайтқандардың тыйылда құлық еткендердің егітлеріне бағысланған. 5 жылдың ұзағында кітапты баспаға әзірлеу бойынша Светлана сіңілім икон құлықты бажарған. Кітапты қолыма алып, мен басларынан қан төгісті қауғадың қазасын атқарғанлар, белгісіз жоғалғандар, қауға жолдарында шешекейдей ашық жүзлі, таза жүректілік, көзінің нұрындай
сәулелі сіңлім мен өктем сүймен. Света сіңлім сол қадар икон құлықты бажарғанына, кітапқа кірейік әр бір материалды қалай иығанына, язылғанда еш бір яңылыс еберілмесін деп, қабғаның ақында дұрыслықты көрсетір үшін шалысқанына шәһәтпан. Светлана Қылышкереевна, міне сіздің еткен құлығыңыз бек мәнелі. Неге десе, жүзілеген ноғай әйелдер енді қауғада қатынасқан ата бабаларының естеліктерін кие сақлама боладылар. Міне бұл кітапларда таппа боладылар. Кітапты жазуда қайдай бұлақларды қолландыңыз? Ем мұнан алдын бірерде жазылмаған әскершілер ақында білдірулер тапқаныңыз бар ма? Құлық еткен заманда мен архивлерден, военкоматлардан, музейлерден материаллар жийдим. Кардаш тукумлары бердилер мага болгон маалыматтарын, райондордун эстелик китаплары, республиканский эстелик китаплары, солар менен кулук этип турдум сол книгалар менен. Кумратов Кличкерей Меңлигериевич. Онун аты республиканский райондор даңктуу китапларда жазылмаган. 1943 жылда 26 январда Ленинградта соғысуларда өлгөн деп сондай билдирүү келген. Ол жигитлерше өлгөн. Оны часте билбил деп айтатан эдилер. Нагайским соловьём деп айтатан эдилер. И ол солдатлардын эм ол өзүнүн жырлары менен солдатлардын әрекетлік көңілдерін көтерген. Сайттан табылды 16 октябрьде 1942 жылдың 16 октябрьінде Қызыл Жұлдыз орденімен сабғаланған болған. Бекуатов Халил Милакаевич, Милакаевич Еркенюрт ауылында туған, 7 жылық школада құтылған соң 15 жасынан Микоян шаһарда 11 шахтада құлық еткен. 1942 жылда әскерге шақырдылар. Восточный Прусияда алу соғысларда көрсеткен жігітлігі үшін 1945 жылдың 27 январінде даңқлық орденімен сабғаланған. Соңғы хатында Халил жазады: «Жуковтың командованиесімен Берлинді алаяқпыз». Май айының соңында анасына келген білдіру 45 жылдың 6 майында белгісіз жойылған Берлинде сондай білдіру келген. Райондар даңқлық кітабында белгісіз жойылған 1 сентябрьде 1944 жылда деп тұрады. 30 жылдан артық заман белгісіз жойылған деп жазылған райондар даңқлық кітапларда Магомед Крымович Булгаров 1979 жылдың июль айында СССР-дің Министерство оборонасының қоршалау архивінен жауап келді. Булгаров Магомед Крымович 1940 жылдың 10 апрелінде Қардашлық қабырында Краснодар крайының Крымск районында Прикуп хуторында көмілген деп. Шабан Сияпович Еркін халқы ауылында туған, ұзақ жылдардың бойында белгісіз қалған болып тұрған Краснодар қаласының оқушыларынан түзілген іздеу кубының күшімен табылды. 1944 жылдың 23 март айында Краснодар крайының Славянск қаласында Қардашлық қабырында көмілді. Найманов Жанбек Амитович Икон халқы ауылында яшаған, республиканский райондар даңқлық кітапларда белгісіз ойылған деп жазылған. 1945 жылда январь айында әйеліне білдіру келген. 1944 жылдың декабрьдің 2 күнінде Найманов Жанбек Амитович көмілген Варшавский воеводство жерінде деп. 2 білдіру келді 1996 жылда 4 декабрьде. Әскершілер мезарында Варшаваның янында көмілген деп, район даңқлық кітапларда белгісіз ойылған деп тұрады. Со, міне, книгада соның командир части
соның пішесіне берген міне қағыты да бар. Ар бір сөзіңізді беркітіп барғасыз қағытыларман. Икон құлық елбетті Светлана Қылышкереевна. Міне кітапқа әскершілердің иго жазған хатлары, олардың ойлары, келекке үмітлері ақында. Келіңіз бірге тыңдайық. Күн жақсы болсын атаманам. Нұрхан, Тайват, қардашлар, қоңысылар. Менім үшін қайғырмаңыз. Мен сау саламатпын. Фазиля Пасович Эмрабияттың адреслерін біліп, маға білдірсеңіз екен. Мектепте оқу бастаған ма? Мен белгіленген жерге амана сен еттім. Бүгінгі соғыс ауыр болайық. Яудың күшлері бізікінен көпке артық. Фашистлер өзлерінің еңілулерінен сессілерді қаты қоршаланадылар. Еңу бізікі болайық. Немец фашистлеріне өлім. Соғыстан соң язармын. Мен сізден хабар сақлаймын. Юлғы саяқ күніміз насиплі болсын. Бәрі игіліклерді. Сізің Рашид, ОССР, Шепетовка, 43-ші ел. Балы Шамсият, менің кішкенекейлерім, Халид Эмзоя. Салам фронттан. Сау екенімді, емден саулығымды сізге білдірер үшін тақиқа тапқаман. Шамсият, Налет, Эмқан ішкішілерімен соғысу үшін қаты соғыслар бардырлатаған ерге барайатырман. Шамсият, балаларды сақла. Колхозға ярдамлас. Тез арадан еңумен елімізде елғысармыз. Сізің Халмырза. Күн яқшы болсын балы анам, ханум, ем қызым Рахиме. Сізге фронттан икон салам еберемін. Мен сізге хатлар еберіп баслағанымға сейірсіне тағанда боларсыңыз. Ама бұ хат белгі соңы да болайық болар. Туған еліміз үшін яумын қаты соғыслар барадылар. Яу құтырған. Ама біз, бізім үкіметіміз, ем қызыл әскеріміз, олардан күшліміз. Неге десе біз шапқындық етпегеміз. А өз елімізді, өз халқымызды, ем туғанларымызды немецлерден қоршалаймыз. Біз бір заманда да олардың құллары болайық туылмыз. Тез арада біз еңейік біз ем үйгі қайта яқпан мен. Біз алдыға барамыз, ем оларды өз інлеріне қуамыз. Юзлөгін шақырым ерді өткөміз, көплөгін яшарлық юртларды босатқанмыз. 162-ші танк взводының қалыбында біз маскешілік кесегіміз Украинада яудан босатып баслаған. Фашистлерді қырып болаяқ күнгі етпегеді аз қалған. Бір-біріңізді сақлаңыз, мен қайта яқпан. Бәрісіне де Эмкішкей Рахимеге де менен салам. Юсуф, Луганск, 43-ші елдің 13-ші апрелі. Аминат, яным көзім көп язбай тұрғаным үшін қайғырып қан ютқан боларсың. Хат язған туыл екі аяғымызды көсіп ятқандай амалымыз болмайтан еді. Сосы ялған дүнияда яханем бар болса, үш айдың бойында мен ене сол яханемде болдым. Балалардың нәсібіне сау қалдым. Енді Москваға қарап кетеміз. Фашистлер сол икон қалаға ұмтылғанлар. Алла айтса, етпестер олар өз мұратларына. Сау қал, балаларды сақла. Светлана Қылышкереевна, не үшін бұл тема сізге сонда юқ болды? Міне қардашларыңыз, юқларыңыз арасында ешті фронтта ұла талқауға да қатынасқанлар бар болар? Қауғада менің екі икон атайым қатынасқанлар. Атам қауға басланған күнінен баслап, соңына дейін блокада Ленинграда, Ленинград блокадасында болған икон халық школасын құтылғаннан соң летчик болмаған рат еткен еді, қағытларын түзетіп Таганрогский авиационный училищеге жіберген қағытларын, ама ясылы жетпеген себепші қайтарғандар қағытларын. Сентябрь 1940 жылдың сентябрь айында ақамды сол әскершілікке шақырғандар. Ленинград қаласында қызметін қылған, полковой школаға берілген. Қауғадың басланғаны, оның полковой школады құтылғаны рас келген. Сол күннен январь
1944 yılının yanvarına dikim komandир отделения разведки болып Ленинградтын блокадасын көргөн. Бул китапка 1800 адамдын акында билдирүүлөрү кирген. 600га жуук карталар кирген. Эскерүүлөр, ветерандардын 19 эскерүү кирген. Кавга балдарынын эскерүүлөрү, тыл кулукчуларынын эскерүүлөрү кирген. Мен айтам, бул китап ар бир yazılgan adam, 1800'ge yuk yazılgan adam, ar birinin atı, ar birinin tıkımı, ar birinin atasının atı, tuğan yılı, ölgün yılın teşkerip karap, onadan son kinegaga yazbağı bolasın. Elbette bu altın kitap dep aytpağı bolat, Svetlana Kılıçkereevna. Ne dese, mine siz so tergeu, izleu kulukларыңызбан, болымлыгыңызды, билимиңизди салып, жашауыңыздын мине бир кесен бергес деп айтпақ боламыз. Сен бир затты боснат ул, не десе сиздин эткен кулугуңуз ол мине ар бир кавгада болганга икон эстелик салгасыз. Сау болуңуз. Сондай икон кулукту мойнуңузга алып, соңуна дейин битиргениңизге. Абызым теле караушыларман, мен келек имагадай маманласамын, якшылык баңгалыңыз.